Сіздермен бірге бұл мен Бомжик Шелзи, достар. Бүгін біз Бомжик Шелзиді жалғастыратын боламыз, достар. Біз алдыңғы бөлімде телефон сататын өте керемет дүкен ашқан болатынбыз. Біздің гопник сол баяғыда ұйқынан періп жатыр, дауысы мына бөлмеге дейін естіліп жатыр. Ё, просто. Мен қазір телефонды алып алайын, кішкене ақша алып алайын, так, сосын спрайт алып алайын, сушняк, өйткені қазір шөлдесем тағы. Так, су ішіп алайық, кішкене су ішіп алайық. Так, болды, болды, тойдым. Так, телефоным бар. Так, сағат уже деген, ё-моё, 12 болыпты ғой, түскі сағат 12. Ей, тұрсай, ей, ұйқыңнан, ей, тұр, гопник, Нұрлан, тұр, ұйқыңнан тұрсай, не болды 12-де ұйықтап? Телефон бар, рахат, сағатты көрем, жаңалықтар. Түні мен инстаграмға кіріп шықтым, сөйтіп. Сөйтіп ұйықтап қалыппын. Сенде телефон бар ғой, сағатыңа қарап қоймайсың ба арасында? Енді сен жуынып, тамағыңды жеп ал, мен қазір келемін, окей? Так, iPhone 6 100 теңге дейді. Қазір, қазір көреміз оны. Так, мен қазір жата тұрып кішкене жаңалықтар көрейінші. Так, так, бізде деген магазин ашылыпты, аха. Ей, не болды? Е, прикинь, қалаға новый үй салыныпты деп жатыр, е. Нұрлан, прикинь. Так, қалаға новый үй салыныпты, Абай даңғылы 14 участоктың артында, яғни телефон сататын дүкеннің арты. Ё-моё, көргем дейді. Е, жүрші, көріп қайтайық. Е, біз көріп қайтайық, жүрші. Нұрлан, есік жап, есік жапсайшы. Тупой, есік жап. Все, кеттік. Так, ё-моё. О, қайырлы таң, апай, қайырлы таң, қайырлы таң. Так, жүр, кеттік, Нұрлан, жүр. Е, Нұрлан, болды, жоқ, қарама. Оны қарасам, Нұрлан, бітті. Саламатсыздар ма, дейді. Саламатсыздар ма? Так, біздің бірінші теле... О, ё-моё, Нұрлан, қарасай. Офигеть, ой, мынау кәдімгідей. Ё-моё, офигеть, просто жестко. Мә, біздің дүкен, дүкенге сен кассалық келіп қойдың ба, не, кассаға адам әкеліп қойдың ба, не, Нұрлан? Е, мә, красавчик. О, ассалаумағалейкум, кассир мырза, қалайсыз, қалайсыз, ассалаумағалейкум. Атыңыз кім болады? Атыңызбен танысып қояйық, әрине. Атыңызбен таныспасақ, ассалаумағалейкум дейді. А, о, енді Марат дейді. О, Марат мырза, красавчик. Че там, телефон өтіп жатыр ма, өтпей жатыр ма? Телефон өтіп жатыр ма, өтпей жатыр ма? Өтіп жатыр ма, не, кәне, кассаны көріп қояйық, былай тұр. Е, бой, красавчик, жинай бер, жинай бер, красавчик. Сосын, Нұрлан, маған алдыңғы бөлімде маған подписчиктер комментарийға жазып кетті. Айфон мықты ма, Samsung мықты ма десем, айтады. Айфон көп қызып кетеді, зарядкасы тез отырады, лучше Samsung сатып ал дейді маған. Пубг көтереді деп жазып жатыр көп балалар. Короче, ендеше мен Samsung аламын, бірақ ертең, ертең аламын Samsung. Бірінші қазір бүгін мына үйді көрейік, бағасын сұрайық, сосын алып қалсақ, ертең Samsung алуға келемін. Все, давай, саудаңыз жүре берсін, біз келіп тексеріп қоямыз арасында. Егер бірдеңе болса, еш жоқ, хабарласасың. Номерімді жазып ал, номерімді жазып ал. Номерімді жазып ал. 8776 111 85 43. Жазып ал осы номерді, ес жоқ, звондайсың, все, давай, аман бол. Все, е, Нұрлан, жүр, кеттік, мына үйді сұрап келейік бағасын. Так, о, екі уже, ё-моё, ассалаумағалейкум, ассалаумағалейкум, қалайсыз, саламатсыз ба дейді. О, бірден жауап береді екен, өте керемет. Так, бізге деген үй керек еді, енді ең қымбат үйден қанша болады, ең қымбат үй? 200 ақ теңге ма, не? 200 ақ теңгені біз күреп табамыз ғой, ты че, 200 теңге, жарайды, қай этажда? Үйіңізді сатып аламыз, қазір келіп. Қазір келіп үйіңізді сатып аламыз. Алтыншы этаж, о, болды ғой, ең соңғы этаж ба ол? Алтыншы этаж деген? Ең соңғы этаж ба? Или че? Әрине, о, болды ғой онда, біз қазір сатып ала саламыз. Окей, қазір келеміз біз, если че, бізді жазып қойыңыз. Номерін жазып алыңыз, звондайсыз, если че. 8776 111 85 43. Жазып алыңыз. Маған қазір звондайсыз, сосын мен келіп алып кетемін. Все, давайте. Е, кім? Нұрлан? Короче, короче, қара. Мынадай тема, короче. Так, сен, короче, бүйтесің. Үйге барасың, үйдегі киімдерді жинай бересің, заттардың бәрін жинай бересің, сундуктар, заттардың бәрін алып аласың, сосын үйде отырасың, окей? Мен қазір үйге барам, сосын сені алып кетемін, түсіндің ба? Мына үйге көшеміз 200 теңгеге, изи ғой, ну, алтыншы этажда тұрсақ, вообще офигеть. Все, давай, давай, все, давай, как кездесеміз. Если что, звондаймын, е. А, бля, сенде сим карта жоқ екен ғой. Бля деппін ғой, ренжімеңдер. Достар, кім мені қарап жатыр, боқтағаным үшін ренжімеңдер. Просто ана Нұрлан ғой, үйретіп тастаған гопник оңбаған. Боқтай береді, боқтай береді, үйретіп тастады. О, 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 саламатсыздар ма, саламатсыздар ма? Қалайсыздар? Самат, обед қашан дейді? Хоу, обед дейді. Так, саламатсыз ба дейді. Сіздер че там, саудаларыңыз жүріп жатыр ма? Біздің шаурма центр қалай? Шаурма кафеміз қалай жүріп жатыр? Жүріп жатыр ма? Болды ғой, клиенттер қайда? Клиенттер, йо, мына жерде оформлениесін күшті қылып қойыпсыңдар ғой, гүл қойып, кәдімгідей әдемі қылып қойыпсыңдар ғой. Мә, молодцы. Мә, күшті, күшті. Короче, мен бір сушняк алып кетейін дегенмін, кола. Спрайттан шаршап кеттім мынау. Кола алып кете салайын қазір. Так, бір тұтайыншы, так. О, бір тұтадым. Все, короче, саудаларыңыз жүріп жатса болды. Так, ақша. О, ақша деген өте керемет көп түсіпті ғой. Все, давайте, саудаларыңыз жүре берсін, келіп тұрамыз, если че. Все, давайте, давайте, аман болыңдар. Все, саудаларыңыз жүре берсін. Так, ақшалар күшті келіп жатыр. Біздің шаурма кафеміз өте күшті жұмыс істеп жатыр. Біз қазір Нұрланды алып кетейік. Нұрлан заттардың бәрін жинап отқан шығар. Апаймен қоштасып, ана үйге барып, уже сол үйді көру керек, достар, бізге. Өте керемет, короче. Оу, че там, жиналдың ба, Нұрлан? Нұрлан, жинадың ба бүкілін? Так, о, төсектерді жинап қойыпсың, молодец. О, красавчик. Все, болды анда, есіктерді жабайық. Апай, онда жақсы, біз көшіп бара жатырық. Апай, осындай уақыт бізбен бірге уақыт өткізгеніңізге, бізді күтіп алып, ұйқымыздан оятып, енді шуласақ тынышталдырып жүргеніңізге өте үлкен рахмет, апай. Маңыз сізге тағы да ақша. Если че, ақша керек болса айтыңыз, ақшадан тарылтырмаймыз сізді. Рахмет, жігіттер, келіп тұр Нұрлан дейді. О, Нұрлан саған айтып жатыр. Тыңдасай. Тыңдасайшы, аған сөйлессей. Е, жын, ой. Мә, қараңдар, достар. Офигеть, не істеп жатыр мыналар? Ей, мыналар не істеп жатыр? Ой, Нұрлан тормоз. Все, давайте, апай, онда жақсы, сау болыңыз. Сау болыңыз. Все, давайте. Е, Нұрлан, че там, бүкіл заттар жинадың ба? Жүре кеттік, ей. А, болды анда, жүре кеттік. Так, Абай даңғылы 14-ші жас. Так, о, міне, болды. Е, бүгіннен бастап біз ең қымбат үйде тұрамыз, Нұрлан, дай пять. Бес бер. Ой, красавчик, все, кеттік, досым. Так, біздің, мә, бізде деген бизнес бәрі жүріп тұр. Магазиніміз бар, шаурма кафе бар, телефон сататын магазин бар, өте керемет, короче. Так, ассалаумағалейкум. Так, біз деген, короче, үйді сатып алуға келдік. Маңыз ақшаңыз, маңыз ақшаңыз берейін. Маңыз бір, яғни мен сізге 10 штук 20 теңгеден беремін. Так, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Болды. Все, болды ғой, 6-шы этаж. 6-шы этаждағы үй ғой, иә? Все, болды, болды, сау болыңыз. Так, жүр, Нұрлан. Так, мынау бірінші этаж, екінші этаж, так, үшінші этаж, төртінші этаж, бесінші этаж, мына этажы уже. Ё-моё! Ебой, Нұрлан, прикинь! Офигеть! Е, мә, холодильникті қара. Ебой! Нұрлан, қарасай тамақты. Біздің кухнядағы. Тук-тук дейді. Иә, иә, айта беріңіз, айта беріңіз. Не болды, айта беріңіз. Аха, айта беріңіз, не болды? Тыңдап тұрмыз сізді. Бізде мебель істеліп тұр дейді. О, болды ғой, біз көріп жатырық, көріп жатырық. Болды. Рахмет сіздерге. Все, бара беріңіздер, жұмыстарыңызға кірісе беріңіздер. Иә, иә. Все, болды. Е, мына гопник, прикинь, Нұрлан, е, бой, кітаптар бар екен. Енді сен кітап оқымайтын шығарсың. Мынау қандай бөлме? О, компьютер, мына менің бөлмем болады, Нұрлан, мына видео, мына бөлмеде мен енді видео түсіремін. Окей? Окей ма, келістік па, келістік па? Все, болды, болды, кеттік. Все, Нұрлан, жүр. Екінші этажды көрейік. Е, бой, күшті, е. Е, бой, кітаптар бар мына жерде. Мына жерде ұйықтайтын бөлме. Е, мә, офигеть. Е, мә, күшті ғой мына бөлмелер, е. Е, телевизор. Нұрлан, қарасай, диван. Нұрлан, қара, диван. Ұйықтайтын диван, офигеть, күшті да. Мә, балкондары, мә, балконнан видті қара, күшті, е, керемет қалада өмір сүріп жатқанымызға өте қуаныштымын. Қара, шаурма кафеміз көрініп тұр. А, официанттар жұмыс істеп жүр. Соларды көріп тұрмын, мен официантты көріп тұрмын, так. Далада жүр ма, не істеп жүр? Официантты көріп тұрмын, мә, астымызда телефон сататын біздің магазиніміз бар. Керемет, короче. О, официант жүр ғой. Еба, мында кел дейді. Қайда, қайда? Е, төбедесің ба, не? Тағы да бір этаж бар ма, не? О, е, бассейн! О! Ой, е, күшті ғой, мына жерде жатып алып ұйықтаймыз. Е, бой, достар, біздің бассейніміз бар, және де біз крышада өмір сүреміз. Офигеть, достар, қараңыздар. Қала деген өте керемет, достар. Қала мына жерде өте керемет көрінеді, достар. Егер сіздерге осы қала ұнаса, әрине, лайктарыңызды әрине тоқтатпай басып кетіңдер, достар. Ендеше біз осындай көңілді көңіл күймен осы серияны аяқтайтын боламыз. Нұрлан, саған үй қалай, ұнады ма былай? Үй ұнады ма? Мен мұнда тұрамын дейді. Болды, мен онда оранжевый жаздым. Мен ақыры оранжевый жақсы көремін. Все, болды. Мен, короче, мынаған заттарымды сала берейін. Так, телефонымды салып қояйын. Короче, достар, осы серия сіздерге ұнаса, әрине, лайктарыңызды, комментарийлеріңізді басып кетуді ұмытпаңыздар және де подписаться деген өте күшті қызыл кнопканы басуды ұмытпаңыздар, достар. Бізде алда күшті күшті сериалдар күтіп тұр, сондықтан, достар, лайктарыңызды ұмытпаңыздар, достар. Ендеше, сіздермен бірге болған бұл мен, Шелзи, және